Елордада «Дала ғырандар» атты жаңа телехикаяның алдын-ала көрсетілімі өтті. Фильм үш ай қатаң іріктеуден өткен ұшқыштардың тағдырын баяндайды. Кинотуынды өмірдегі түрлі сынақ, достық, махаббат пен отансүйгіштікті бейнелейді. Бұл ақпарат және қоғамдық даму министрлігі, хабар агенттігі және қорғаныс министрлігінің бірлескен жобасы. Дала ғырандары телехикаясының алдын ала көрсетіліміне бүгін бірнеше министр келді. Қорғаныс, ақпарат және қоғамдық даму, хәм экология, геология және табиғи ресурстар ведомстволарының басшылары бұл. Фильмге деген қызығушылық жоғары. Өтпегендеші, себебі бұл Қазақстандық ұшқыштар туралы алғашқы кино туынды. Хабар телекомпаниясы, ақпарат және қоғамдық даму министрлігі, қорғаныс министрлігінің қолдауымен түсірілген Дала ғырандары телесериалын ұсынып отыр. Жұмыс барысында көптеген режиссерлар, актерлар, операторлар, басқа да шығармашылық топтың мүшелер әскери қызметтің қырын-сырын біліп, жете түсініп, романтикаға толы әуе күштерінің қызметін жақсы білді. Сериал әуе қорғаныс күштерінің авиациялық базаларының бірінде түсірілді. Актерлер бір жарым ай казармада тұрып, әскери өмірмен етене танысты. Желден жүйрік оқты ұшқыр жойғыш ұшақтарды басқаруды да меңгерді. Түсірілім барысында дайындалдық. Ұшақтар, ұшқыштармен тілдесіп, сөйлесіп, енді әр мамандықтың әйтеуір өзінің бір қырсырлары болады. Кейбіреулері мысалы ұшаққа мініп барған кезде самолетті ұрып кетеді, өзінің нелері бар ғой, ырымдар әр мамандықта. Сондай нәрселерін көріп әйтеуір сондай кішкентай детальдарын көріп алып тырысып, сериалда әйтеуір көрсетуге тырыстық. Бұл фильм ұшқыштардың Қазақстанның әуе кеңістігі мен оның аумақтық тұтастығын кірпік қақпай қорғап жүргенін паш етеді. Әрі қай-қайсы да елі мен жерінің жанын аямай қорғауға әзір екенін көрсетеді. Дала ғырандары телехикаясы көрерменге хабар арнасының қарашының 25-і күні кешкі сағат 10:30 жол тартады. Жасын Біркенов, Асхат Ниязов және Наурыз Базаров, хабар 24.